Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасында күндізгі ақпараттар қызметі. Студияда Айдана Мәулен қызы. Елордада көктайғақ. Астаналықтар таңнан бері әбігерге түсті. Білім басқармасы екі ауысым бойынша мектеп оқушылары және колледж студенттерін қашықтан оқуға көшірді. Таңғы уақытта қоғамдық көліктердің қозғалысы тежеліп қалды, ал Астананың полиция департаменті көктайғақ салдарынан таңертең небәрі 2 сағатта 30-ға жуық жол апаты болғанын хабарлады. Быйыл Елорданың ауарайы құбылып тұр, қытымыр қыста келмей қойды. Желтоқсанның бірінші күні қар жауып қыс келді деп қуанғанымызбен қар тез еріп кетті. Күн жылып жаңбырға ұласты. Түнгі уақытта жауған жаңбырдың салдарынан Астана жолдары көктайғақ. Ауарайының нашарлауына байланысты білім басқармасы бірден екі ауысымда мектеп оқушылары мен колледж студенттерін қашықтан оқытуға көшті. Таңнан бері астаналықтар жұмысқа жете алмай әбігер болды. Көктайғақтан қоғамдық көліктердің де жұмысы тежеліп қалды. Тек кешке қарай ғана қалпына келтірілді. Қаладағы барлық травматологиялық пункттер күшейтілген режимге көшсе, полиция көктайғақтан 30-ға жуық жол апаты тіркелгенін хабарлап отыр. Жүргізушілер ғана емес, жаяу жүргіншілердің де жүріс-тұрысы қиындап кетті. Тіпті шаһар басшысы Жеңіс Қасымбек әлеуметтік желіде елордалықтарға үндеу жасады. Әкім оқыс жағдайға ұшырап жарақаттанып қалмасы үшін тұрғындар көшеге шықпағаны жөн, ал көлік иелері өте мұқият болу және қашықтықты сақтау қажет деп ескертті. Ал аулалар мен қоғамдық орындарға инертті материал шашу тапсырылғанын атап өтті. Күні бойы коммуналдық қызметтер жолдар мен тротуарларға құм тұз қоспасын себумен болды. Олар түннен бері жұмыс істеп жатыр. Пескосольная смесь у нас, она просыпана. Құм тұз қоспасы жолдарға, көшелерге, жаяу жүргіншілер жүретін жерлерге себілді. 6000 куб инертті материал дайындадық. Ауарайының нашарлауы соның ішінде екпінді жел мен көктайғақ байқалады. Қазгидрометтің хабарлауынша Астанада 5-90 күні боран соғады, көктайғақ екпінді 23 метр секундына дейін жел күшейеді деп күтілуде. Құбылмалы ауарайы астаналықтарды әбден әбігерге салды. Сейсенбінің таңында елорда жұрты коньки теуіп жүргендей әсерде болды. Астана денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша көктайғақтың салдарынан түске дейін 40-қа жуық адам ауруханаға жүгінген. Мамандар бұл күні ыңғайлы аяқ киім киіп жүруге кеңес береді. Сондай ақ тығыз шаруаңыз болмаса сыртқа шығуды шектеген жөн деп отыр. Әсіресе қарттар мен балалар. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанада. Көктайғақ салдарынан ақтөбеліктер де зардап шегуде. Ауруханаларға аяқ қолы сынып, түрлі жарақатпен түскен тұрғындар саны артқан. Жолы апаттарының саны да ұлғайған. Полицейлер мен дәрігерлер маусым аралық кезеңнің ең қауіпті екенін атап, жүргізушілер мен жаяу жүргіншілерді сақ болуға шақырады. Ақтөбедегі көктайғақтың әбігері жайлы әріптесім Айдос Мәлігұл айтады. Ақтөбе көшесіндегі автокөлік жолдары мен тротуарлар көктайғақтан сырғанаққа айналды. Соңғы екі күнде 100-ге жуық адам аяқ қолын сындырып, бас ми жарақаты мен аурухана пунктіне жүгінген. Дәрігерлер мұндай ауа райында сақ болуды ескертеді. Барлық жарақаттар көктайғақта құлау салдарынан болып отыр. Тұрғындарға көшеде абайлап, асықпай сақ жүруге кеңес береміз. Бүгін таңертең 35 адам келді. Олардың жетеуі бас миының жабық жарақатымен, мидың шайқалуымен ауруханаға жатқызылды. Қазір құлап, иығы сынған әйелді қараймыз. Полиция қызметкерлері де үзіліссіз жұмыс жасауда. Облыс жолдарында бірнеше ірі апат орын алған. Олардың басым бөлігі ауа райының қолайсыздығы салдарынан тіркелген. Жүргізушілерге автокөлік дөңгелегін қысқа резеңкеге ауыстырудың маңыздылығы ара қашықтықты сақтау, жаяу жүргіншілер өткелдерінің жанында жылдамдықты төмендету туралы ескертіледі. Алдағы күндері Ақтөбе облысында тұман, боран және желдің күшеюі күтіледі. Әзірге барлық жолдарда көктайғақтың қаупі сейілмеді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайбергенов, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы, Ақтөбеден. Алматы қаласында орын алған хостелдегі қайғылы оқиғаға қатысты министр ретінде жауаптымын дейді ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек. Еске сала кетейік, Алматыдағы хостелден өрт шығып салдарынан 13 адам қаза тапты. Қаза болғандардың ішінде 5 студент болған еді. Екеуі жоғары оқу орнының, үшеуі колледж студенті еді. Қарашаның 30 күні Алматы қаласындағы хостелде орын алған тілсіз жау 13 адамның өмірін қиған еді. Барлығы дерлік жастар. Олардың ішінде 5-еуі студент болды. 2-еуі жоғары оқу орнында, 3-еуі колледжде оқыған. Министр Саясат Нұрбектің айтуынша, студенттердің бірі Каспий қоғамдық университетінің, екіншісі Еуразия технологиялық университетінің студенті еді. Қайғылы оқиғаға қатысты тергеу ісі аяқталған соң, аталған 2 жоғары оқу орнының мәселесі қаралып, лицензиясы тартып алынуы мүмкін. Себебі бұл оқу орындары аталған хостел мен
келісім шарт жасаспаған. Алайда Алматыда қайғылы жағдай орын алған сәтте оқиға орнына саясат Нұрбек бармаған еді. Министр сол кезде шетелде іссапарда жүрдім деп ақталды, бірақ қол астындағыларын жіберген. Ал студенттердің өлімі тіркеліп отырған бұл қайғылы оқиғаға министр өзі жауапты ма? В любом случае, как министр. Министр ретінде, үкімет мүшесі ретінде, біздің салада орын алған жағдайға жауаптымын. Онымен қоса жоғары оқу орындарымен келісім шарт жасасқан 85 хостелде мұндай жағдай орын алған жоқ. Жеке меншік сектордағы өрт қауіпсіздігі архитектуралық талаптар сақталмаған үшін жауап бере алмаймын, бірақ барлық студенттер үшін жауаптымын. Өздеріңізге мәлім, саясат Нұрбек осы салаға министр болып келген бетте жатақхана тапшылығын хостелдер есебінен шешуге кіріскенді. Ол жатақханада орын жетпеген студенттерді хостелдерге орналастырамыз деп жариялаған-ды. Хостелдарды жалға алу негізінде ол менің алдымда да, біздің министрліктің алдында да болған практика болған. Жалпы 170 ден астам сонда келісім шарттар бар біздің жоғары оқу орындарымызбен өңірлерде де. Ең үлкені жартысы 85 хостелмен және жатақханамен қазіргі таңда Алматыда арнайы келісім шарттар бар. Студенттер санын айта аласыз ба, неше студент хостелде тұрып жатыр? Хостелдарда да қазір бір 20 мыңнан астам студенттер тұрып жатыр. Сол 170 хостелмен және жалға алынған қонақ үйлерде. Бүгінде жоғары оқу орындары 85 хостелмен келісім шарт отырған. Министр Алматыда орын алған қайғылы оқиғадан кейін жекеменшік хостелдерді тексеруге мораторий кедергі болып отырғанын айтты. Заңда белгіленген талаптар бар, сондықтан үкіметтік комиссия шеңберінде қандай да бір шешімдер қабылданады деп отыр. Ал елімізде жатақхана тапшылығын шешу үшін жылда 10 мың төсек орынмен қамту көзделген. Бір жарым жылда 80-ге жуық жатақхана инвесторлар есебінен салынды деп отыр ғылым министрі. Студенттерді жатақханамен қамту үшін әлі де 17,5 мың төсек орын керек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ильясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Атырауда мәдениет басқармасы 370 миллион теңгені тиімсіз пайдаланған. Сонымен қатар, қаржылық заңбұзушылықтар көлемі 30 миллион теңгеден асады. Бұл мәдениет басқармасының 2019-2021 жылдардағы жұмысына аудит жасаған тексеру комиссиясының мүшелері берген қорытынды. Толығырақ тілші тарқатады. Атырауда мәдениет саласында заңсыздыққа жол берген 19 лауазымды тұлға жауапқа тартылып, 9 миллион теңгеде айыппұл салынған. Сондай ақ қымбатқа сатып алынған музыкалық аспаптар, қызметкерлерге бонустың артық төленуі, іссапарлар үшін төленген миллиондардың есебінің дұрыс болмауысында заңсыздықтар жетіп артылады. Саладағы сыбайлас жемқорлық мәселесі Аманат партиясында өткен жиында көтерілді. Іс-шараны бұлар алады да жылына басын салып қойды. Ананы өткіземіз, мына кісінің жаңа жылдығы деп өте көп іс-шараның саны. Сосын ақша да соған бөліп қойды. Сосын айналық білетті тендер болады, жылдың ортасында жаңағы бастайды, жылайық талып қалады, алатты сосын жаңағы үлгер алмағасын тікелей өзінің бастапшы ене тоғыр жасын. Жиын барысында бұрынғы арт спорт қазіргі даму бала бағдарламасына басқармада бір ғана маман жауапты екендігі де айтылды. Сондықтан бұл жерде жемқорлыққа жол берілуі мүмкін екендігін басқарма басшысы мойындап отыр. Енді ол белсенділермен бірлесіп, үйірмелердің қайда, қандай жағдайда жұмыс жасап жатқанын тексермек. Олар бізге автомат түрде табел береді. Біз болды, анан жа келді ма, келді ма, сөйтіп қоямыз. Біз олардың бұлай қарағанда тек қана ЕЦП дейді, жа нелеріне ғана сенеміз, көріп тұрған жа электронды документтеріне. Бірақ адамның екінші атпен дейді, біз көргіміз келеді де оны. Бірақ оны көрейін десек, біз кәсіпкердің ішкі шаруасына қол сұққанда болады да, енді қазір жоқ. Енді біз бұл бағытта әрі зерттеп, бері зерттеп, қазір қоғамдық келісімнің мүшелері бар, солардың бәрін келісімен, солардың бәрін құрып, комиссия құрып, қазіргі кезде біз мониторит етеміз деген және шығарып, қазір солар сөйтіп қарап жатырмыз. Аймақтағы мәдениет саласын жемқорлық дендегені жасырын емес. Бір дәлелі, басқарманы бұған дейін басқарған басшылар бірнеше жылға сотталды. Осы тұста тексеру комиссиясының мүшелері мұндай жағдай енді болмас үшін есепшілерді оқытып, заң талаптарын түсіндіру жұмысын қолға алу керек дейді. Рисан Ғұмар, Райбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан. Мәншүк Мәметова атындағы Орал халықаралық әуежайында амбулифт пайда болды. Қызмет көрсету сапасын арттыру мақсатында сатып алынған құрылғы 6 адамға дейін қызмет көрсете алады. Толығырақ алдағы сюжетте. Мәншүк Мәметова атындағы халықаралық әуежайда арбаға таңылған жандар үшін жаңа амбулифт техникасы сатып алынды. Мәншүк Мәметова атындағы халықаралық әуежайда амбулифт іске қосылды. Бұл дегеніңіз мүмкіндігі шектеулі жандарды аэропорт ғимаратынан ұшаққа дейін әкелетін арнайы қондырғы. Сала өкілдерінің айтуы бойынша бұл қызметті пайдалану үшін арнайы өтініш жазу керек. Естеріңізге сала кетеміз, бұл мәселе осыдан
бір жыл бұрын облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында көтерілген еді. Оплату задержка рейса произошла. Менің мүмкіндігім шектеулі. Осыдан бір жыл бұрын Түрік еліне ота жасатуға барғанымда Ақтау арқылы ұштым. Әуежай ғимаратында ешқандай жағдай жоқ. Түрік елінде рейске кешігіп қалдым. Амбулифтің өзі удай қымбат. Маған өз елімде жағдай жасалмағанда шетел қайдан жағдай жасайды? Бұған көңіл бөлетін уақыт жетті емес пе? Техниканың 1,5 метрден бастап 6 метр биіктікке дейін көтерілетін мүмкіндігі бар. Және кез келген ұшаққа ыңғайлы деп жасалған. Жеделсаты әуежай қаражатына алынған. Недавно получили новую технику, это амбулифт. Бұған дейін әуежай қызметкерлері арбаға таңылған жандарды ұшаққа көтеріп кіргізетін. Енді мұндай қолайсыздық жойылды. Бір сөзбен айтқанда, енді ол қызметті жеделсат орындайды. Өте қолайлы. Тіпті ұшатын күнінде ертерек өтініш берсеңіз, құрылғы қызмет көрсетеді. 6 адамға дейін көтер алады, және сат ішінде арнайы арбалар бар. Енді осы жеделсатымен ұшаққа бір уақытта мүмкіндігі шектеулі 6 адамды мінгізуге мүмкіндік бар. Әрине, оларға міндетті түрде көмекші мамандар жәрдем көрсетеді. Жалпы бұл амбулифт 1000 келіге дейінгі салмақты көтере алады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Қазақстанда күріш өткен жылмен салыстырғанда 10%-ға аз жиналған. Бұл өнімнің құнына әсер етіп, бір жылда баға шамамен 40%-ға өсті деп хабарлайды сарапшылар. Тілшіміз өңірдегі ахуалға көз жүгіртіп көрді. Күріш енді қымбаттамаса арзандайтын түрі жоқ. Елімізде бір келі үшін саудадағы орташа бағасы 650 теңге. Өңделген күріштің ең жоғары бағасы Ақтауда тіркелді. Бір келесі үшін 904 теңге. Одан кейінгі орында Орал мен Астана тұр. Сәйкесінше 829 және 821 теңге. Ал Қызылорда, Петропавл, Талдықорғанда күріш ел бойынша ең арзан бағада екені анықталды. Құны 519 мен 495 теңгені құрайды. Елімізде күріш әлеуметтік маңызы бар тауарлар қатарына қосылған. Соңғы 3 жыл қатарынан күріш өндірісі тек жоғарласа, ал биыл өткен жылмен салыстырғанда 10%-ға азайыпты. Сон салдарынан дәнді дақылдың құнын да шарықтаған. Қымбат болса да алмасқа амал жоқ, дейді Орал тұрғындары. Басында бәрі арзан болады. Сосын көбейтеді жайлап-жайлап. Жақсы. Енді кісі жинау ғой, бәрін істерсің енді. Көреміз. Бізде бәрі қазақты шүкір-шүкір-шүкіршілік сөтімізге жетеді. Енді тыныштық болғай тек. Күрішті жеткізушілерден бұрынғыдан қымбат бағаға сатып алып отырмыз, дейді сатушылар. Әрине, күріштің қымбаттағаны жақсы емес. Біз арзан күріш саттыққа шығады деп күтеміз. Ал біздің өңірімізде күріштің бағасы қанша? Бұл сауалды Батыс Қазақстан облысы сауда және тұтынушылардың құқықтарын қорғау департаменті басшысының міндетін атқарушыға сұрақ қойып жауап алдық. Мы контролируем 19 видов товара. Жалпы біз 19 тауар түрін бақылаймыз. Оның ішінде күріш бақыланатындардың бірі. Күріштің тек бір түрі ғана емес, бірнеше түрі бар. Тегіс жармалы, өлшеп сатылатын, дөңгелек жармалы және тағы басқа. Сарапшылар айтып ұсынған бағалар бар. Бірақ тағы да айта кететін жайт, бұл өндірушіге сұрыпқа байланысты екенін ұмытпайық. Біз бақылауға алатын күріш ол өлшеп сатылатын күріш. Саудадағы орташа бағасы бойынша бізге бір келісі үшін 390-435 теңгеге келеді. Сондықтан облыс тұрғындарының алаңдауына еш себеп жоқ. Сонымен қымбатшылық қалтасын қаққан халық азық-түлік бағасы шектен тыс шарықтап кетеді деп алаңдауға негіз жоқ, деп сендірді мамандар. Дана Келебаева, Марлен Искалиев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Оралдағы Бортау ауылының тұрғындары жарыққа жарымай отыр. Екі күннің бірінде электр жарығы өшіп, ауыл халқын әбігерге салып келеді. Тіпті өткен аптада білім беру ұйымдары электр көзінің жиі ажырауына байланысты оқушыларды онлайн оқытқан. Арнамыздың түсірілім тобы тұрғындармен жолығып, базыналарын тыңдап қайтты. Зашаған кентіне қарасты Бортау ауылында 800-ден астам тұрғын бар. Мұнда халықтың тұрмысымен тікелей байланысты инфрақұрылым жүйесі, әлеуметтік нысандар жұмысы ақсап тұр. Тұрғындардың айтуынша, биыл электр желісінің сапасы тіптен нашарлаған. Балабақша мен білім ордасында оқу процесі тоқтаған жағдайлар кездескен. Ішкі жолдың жайы да мәз емес. Бұралқы иттен келер қауіпті болжап болмайсың. Балалар қираған ойын алаңында асыр салып жүр. Амалы таусылған қараша арнамызға мұңын шақты. Біздің жанайқайымызды ешкім тыңдап отырған жоқ. Бірде бір депутат, бірде бір әкім, облыс әкімі, қала әкімі ешкім келіп жағдайымызбен танысып отырған жоқ. Біздер дачи емес, біз қалаға қараймыз. Меловойға кірген бойдан бастап ешқандай освещение жоқ. Азын-шоғын мал шаруашылығымен айналысамыз. Не малдың муляж белгісі жоқ, пешеходный знактар жоқ. Тас қараңғы, түнде келіп түрсеңіздер. Мына кревер завод деген уже біздер ақ топыраққа көмуі жақын. Свет осы қыс басталған жиі сөнетін болды. Почти күнде сөнеді. Сосын біздер деген жаңағы халық болып жиналып заявление жаздық жазатын жерлерге.
Он мен ешқандай әлі қортынды жоқ. Бортауда электр желісі мен жол мәселесі жауыр болған. Соған қарамастан ауылдықтар әкімдік өкілдеріне көкейдегі сұрақтарын тағы да қоюға бекініпті. Азаматтармен кездесуге Зашаған кентінің әкімі Аққали Әубекеров келді. Оның айтуынша, әкімдік бірқатар коммуналдық мәселеден хабардар, ал шара қолдану мүдделі басқарма мен бөлімдердің құзырында. Сізге біз жалып өтілеміз, сіздеге қадатай сенбейсіз оны. Мен сұрайын айтырым сізге. Жоғары жаққа біздерді жібермейді, біз экранмейміз оған. Мен айтырым сізге. Сізге несіз, сіз айтыңыз керек. Облыстық энергетика басқармасы келтірген мәліметке сай, өңірде 04-220 кернеу аралығындағы 20 мың шақырымдық желі бар. Электр желілерінің тозуы 82%-ға жеткен. Яғни мұндай проблема өзге аймақтарда да кездеседі. Қандай да бір шара қолдануға заңнама талаптары қол байлау болып отырған көрінеді. Нақты айтсақ, Бортау ауылына қатысты арнайы жоба қарастырылмаған. Құзырлы органдарда электр торабын ауыстыру мүмкіндігі жоқ. Сондықтан жыл сайын ағымдағы жөндеумен шектеледі екен. Республикалық бюджеттен аталған жұмыстарға қаржыландыру көздерін іздестіріп жатыр. Енді осы ең басты біздің қазір кедергі келтіріп тұрғаны Қазақстан Республикасының электр энергетика туралы заңына өзгеріс енгізу. Сәйкесінше 35 кернеу бар желілердің төмен реконструкциялау мүмкіндік беру үшін заңға өзгеріс енгізу. Қазмелавой горкадағы өзіңіз айтып тұрғандай 04 пен 10-дық сәйкесінше соған кіреді. Енді осы іс-шараға сәйкес біздер деген қазір уақытта заңға өзгеріс енгізу туралы ұсыныс бердік. Ұсыныс бойынша заңнамаға өзгеріс енгізу 2024 жылдың 1-90-ына жоспарланыпты. Бөлім басшысының айтуынша, Бортаудың жолы алдағы жылы жөндеуден өтеді. Жоба құны 330 миллион теңгені құрайды екен. Мемлекеттік сараптамадан өткізіліп, барлығы оң қорытынды алынды. Жобаның құны 329 миллион теңге. Жобаға сәйкес тротуар, жаңа асфальт жолын ауылға кіре беріс жылдан бастап, трастан бастап толықтай ауылдың ішіндегі жолдарды салып шығу жоспарында бар, 2-7 шақырымды құрайды. Қазіргі таңда бюджеттік өтінімді ұсындық, әрі қарай республикалық, облыстық немесе жергілікті бюджеттерден қаржы қарастырылған жағдайда аталған жолды бастап көтеміз құрылысын. Қалалық білім беру бөлімінің баспасөз қызметі хабарлағандай, мектепте электр жарығы мен жылудың болмауына байланысты 1-90 күні оқушылар онлайн оқуға көшірілген. Бұған дейін жарық ажыраған жағдайда қосымша генератор қолданылып келіпті. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыпар, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласында ақын Ақмаржан Таубаеваны еске алу кеші өтті. Журналистер одағының мүшесі педагог биыл көзі тірі болса 65 жасқа толар еді. Іс-шарада оның атқарған еңбегі мен шығармашылығы жайында терең толғаныс жасалып, әріптестер мен зиялы қауым өкілдері ардақты жанды сағынышпен еске алды. Марат Кеңесұлы өңіріміздің мәдениеті мен өнерінің даму жолында өзіндік үлесін қосып келеді. Мәдениет саласындағы 45 жылда көптеген мәдени ошақтардың тізгінін ұстап, абыройлы қызмет атқарды. Бүгінгі кештің жоғары деңгейде өтуі соның бір айғағы. Осы концертке профессор, дирижер, Қазақстанның еңбегі сіңген қайраткері Артур Оренбургский келіп отыр. Онымен қатар Астанадан Серік Тоқпанов, Елена Низамуддинова опера ұққаншы, Москвадан біздің жерлесіміз Орлан Бекмұхамбетов опера әншісі, Татарстан Республикасының еңбек сіңірген артисі, Қазақстан Республикасының қайраткері және Ташкенттен Мансур Ташматов келіп отыр. Жайықтың жағасында бас қосқан классикалық музыка майталмандары бұл кеште түрлі жанрларды біріктіріп, есті әндерді жаңғыртты. Марат Қалиевтің 45 осы өнерде жүрген 45 жылдығына арнап осы ретро-фестиваль өткізіп жатыр. Соған бізді қуанышымызға орай шақырып, осы бірге болуымыз үшін, халықты қуанту үшін келіп жиналып отырмыз. Марат бауырымыздың зейнетке шығып осындай еңбегі еленіп, облыстың басшыларына бастап, қосшыларына дейін құрметтеп жатқаннан кейін біздерде мынау алыс ауданда тұрсақ та, сол Жұбан елінен, Ақжайық ауданынан әдейі осы Марат бауырымыздың кешін қызықтауға келіп тұрмыз. Енді әлі де Мараттың өнер саласында еңбек етуге соңынан еріп келе жатқан өнерпаздарға, жастарға тәлімгер болып, ақылшы болып, әлі де арасында жүре беруге толық мүмкіндігі бар деп есептеймін. Классика жанрындағы музыка кешіне көрерменнің көңілі толып, жаны жадырап шықты.
Айдос Ашкенов, Нурлан Кунашев, Александр Грабрев, ТДК Хргеке, телеарнасы. Қадырменді телекөрермен, бүгінге келтіскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпаратты ТДК 42 телеарнасының ресми сайтынан, немесе әлеуметтік желілердегі парақшалардан, сондай-ақ WhatsApp желісіндегі каналдан біле аласыздар. Эфирде амандықта жүздескенше.